Ақтөбе облысының екі ауданында жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай режимі жарияланды. Мұндай шешімді Әйтеке би және Хромтау аудандарының әкімдіктері қабылдады. Аймақта әлі күнге дейін зақымданған электр желілері қалпына келтіруде. Бұзылған шатырлар жөнделіп, қарлы жолдарда қалып қойған жүк көліктеріне көмек көрсетілуде. Өңірдегі метеорологиялық жағдай туралы Айдос Мәлігұл айтады. Бұл саяжай тұрғындарының жан айқайы, халық екінші күн қатарынан жарықсыз, сусыз және жылусыз отыр. Сондықтан олар жолды жабуға шығыпты. Энергетиктердің айтуынша, тозған сымдар тек жазғы саяжайларда ғана емес, қалалық аудандарда да желдің қатты екпініне және дымқыл қарға төтеп бере алмауда. Салдарынан 2000-ға жуық абонентте жарық сөнген. Дегенмен ақаулы сымдар ретімен қалпына келтірілуде. Қазір облыс бойынша 5 ауылда электр қуаты жоқ. Кепішінде да болды. Мына Ярмарктын арт жагында маселе болуп турган. Сол боюнча кача бригада жумуш жасап. Казыркы таңда калган 12 бригада жумуш жасап. Сонун бирөө именно сол пригород жактарда садовочный коллективтерди алатын болсак, бизге кирпичне косулду. Нуркун көчөсүнүн боюндагы сол жактагы садовочный коллективтерди жүрдүк. 312'нин боюндагы дачный массивтерди да бир косуп кетти. Сол жакта жумуштанып жатыр. Вот бизге келесиз, вызов Вселенная 28А. Ал бұл бейнені Хромтау ауданындағы жедел жәрдем фельдшері түсірген. Қарлы боран мен қалың қарға қарамастан жедел жәрдем шақыртуына бара жатыр. Сол жерде науқасқа кардиограмма жасап, барлық қажет көмекті көрсеткен. Нәтижесінде ауруханаға жатқызу қажет болмады. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдеріне, әріптестеріне қажырлы еңбектері үшін алғыс білдірді. Жалпы аймақта ауа райы әлі де тұрақсыз. Қазавтожол филиалының мәліметінше, трассада 3000-ға жуық көлік тұр. Полицейлер оларға көмек қолдарын созуда. Парк қорсауында қалған 321 адам, оның ішінде бір әйел баласы, 8 бала, 111 шетел азаматтары эвакуацияланған болатын. 149 адам, оның ішінде 14 бала, 3 жүкті әйел, 6 шетел азаматы құтқарылып, жақын маңдағы жылту пункттеріне жеткізілді. Қазір төтенше жағдай режимі жарияланған екі ауданда апаттан келтірілген залал есептелуде. Әйтеке би ауданында ауыл мектебінің төбесі бұзылып, басқа мектепте қабырға бөлінген. Хромтау ауданында да қатты жел екі мектеп пен 5 қабатты үйдің шатырын ұшырып жіберген. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК телеарнасы, Ақтөбе облысынан.